Шымкенттегі шайынды су жинақтаушы ғимаратының жанынан салынып жатқан қосымша құрылыс аяқталуға жақын. Бұйыртса, бірер айда іске қосылады деп көзделіп отырған нысан кәріздік тазарту құрылғыларының қуаттылығын тәулігіне тағы да 50 000 текше метрге дейін кеңейтпек. Құрылыс басына арнайы келген көрші елдің мамандары біздегі жаңашылықтармен танысып, сарқынды судың иісін жою мақсатындағы әдіс тәсілдерді өз елдерінде қолдануға ниет білдіріп отыр. Қазіргі таңда тәуліктік қуаттылығы 150 000 текше метрді құрайтын қолданыстағы кәріздік тазарту қондырғысы толыққанды жұмыс істеуде. Алайда тұтынушылар санының артуына байланысты қосымша құрылысты жүргізуге қажеттілік туындап, өткен жылдың қаңтарында жұмыс басталған болатын. Бұл нысан кәріздік тазарту құрылғыларының қуаттылығын тәулігіне тағы да 50 000 текше метрге дейін кеңейтеді деп көзделіп отыр. Бүгінде жұмыстың 90% аяқталған. Бүгінгі таңда толық құрылыс және монтаждау жұмыстары бітті. Қазіргі таңда айналасын көгалдандыру жұмыстары жүріп жатыр. Осы айдың аяғына дейін толық пусканалды ішіне жаңа жұмыстар іске асырылып, келесі айдың екінші декадасында, яғни маусым айының екінші декадасында толық іске қосылатын болады. Түбінде жобаның мақсаты жаңағы бүгінгі таңда қала кеңейіп жатыр, жауын шашын сулары көктемгі, күзгі жауын шашын суларының бәрін қабылдап, жаңа толық екі этаптан, яғни механикалық, биологиялық әдіспен тазалап, ары қарай жаңағы боржар су құймамыз бар, сол боржар су құймасына қысқы күзгі кезеңде жинап, ары қарай жаздың суару кезеңінде ауыл шаруашылығына жіберу. Шайынды су жинақтаушы ғимаратының жанынан салынып жатқан қосымша құрылыспен танысып шыққан көрші елдің мамандары нәжістен шығатын жағымсыз исті жою мақсатындағы жұмыстарды бақылады. Халыққа қолайлы жағдай жасау мақсатында жауапты мекеме бірнеше елдің әдісін сынақтан өткізіп, соңында америкалық тәсілге тоқтаған болатын. Келіп бел көрдік, әзір барып, ешқандай жаңалықтар жөнінде іс жоқ. Технология нормал жақсы қалды істеп жатыр. Енді бұл сол технологияны бізде английский метод екен, бұл жаңа метод, бізде Есенгі дәулеттерінде жоқ. Осы іс проблемасы бір бүйерде емес, бүтін Есенгі дәулетінде проблема. Әзір саржөнелер қала өскен сайын, әстен саржөнелер қаланың ішінде қап кетіп отыр. Қаланың ішінде болған екен адамдарға әзір жасау несі, басқан елдері өсіп кетті, саржөнеге барып көріп, іс жоқ. Бұлтыр көктімде келгенде алдында тұрып болмас еді. Денеңізге әм сіңіп қалар еді. Қазір айланып көріп келдік. Технология қойылған режимде істеп жатыр. Енді мынау бұны ыстықта да тексеріп өткізсе, оларман договор қыпты жылдың ақырына шейін, ыстықта әм жаңа сасымай жақсы өтсе, действительно бұл қылған жаңалығы өте күрделі жаңалық десе болады. Әм экономия, электроэнергия және істі жоғалтып, экологический жаңа таза, барлық жағынан өте жаңағы қолданып атқан технологиясы жаңа технология. Бұны бүтін Қазақстанға, бүтін Есенгі дәулеттеріне міндет қылып кіргізсе болады. Ташкенттен келген қонақтарды телескопиялық түсірілім барысы да қызықтырды. Сондай-ақ кәріз құбырларын тазалау жағында түртіп алған олар біздегі әдіс тәсілдерді өз елдерінде қолданатындарын жеткізді. Коллекторларда көп мына ағаштардың тамыры, оны кейін адамдар канализацияны бір үлкен ұрына деп біледі. Не болса тастай береді. Еуропа дәулеттерінде бұндай нәрсе жоқ. Канализация бұндай нәрселер тасталмайды. Соның үшін де бізде тазалау процесі, басқа процестер қиын. Солар тазалау үшін мына карнарез, телескопический жаңа съемка, оны кейін нелерді жуу істері мына көріп, бұларды ем жаңағы обмен опытқа үйреніп жатырмыз. Бұлар әзір үлкен диаметрлі үлкен машиналар алып Қытайдан 600 одан жоғары коллекторлар жуу үшін. Оны да бүгін көріп, өзімізде применять қылмақшымыз. Осыдан 10 жыл бұрын қуаттылығын тәулігіне 100 000 текше метрге жаңартқан Шымкенттегі шайынды су жинақтаушы ғимараты 2017 жылы биогаз өндіру арқылы қуаттылығын тәулігіне 150 000 текше метрге дейін кеңейткен. Бүгінгі таңда су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстанда ғана емес, Орталық Азияда электр қуатын өндіру үшін ағынды сулардың тұнбаларын кешенді өңдеп биогазға айналдыратын жалғыз кәсіпорын болып табылады. Қосымша құрылыс іске қосылса, тағы да 50 000 текше метрге кеңейіп 200 000 текше метрді құрамақ. Гүлнар Асқарқызы, Амантай Әуелбеков, Диана Алиқызы, жаңалықтар.